Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері министрлігі мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі болып қайта құрылды. Бұл орган Қазақстан Республикасының президентіне тікелей бағынатын және есеп беретін мемлекеттік орган болып табылады. Осыған байланысты мемлекет басшысының тиісті жарлығы шықты. Ал министрліктің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы агенттіктің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы болып қайта құрылды. Қазақстан Республикасының үкіметі Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігімен бірлесіп, бір ай мерзімінде осы жарлықтан туындайтын шараларды қабылдауы тиіс.